Паладарлық майдангерлерде мерекеде көпшіліктің арасында болып мәңгілік алауға бармаса да құрметтен кенде қалған жоқ. Тәртіп сақшылары ардагерлерді үйіне барып құттықтап батасын алды, олардың сүйікті әндерін шырқады. Ал әскери бөлімдегі сарбаздар жеңіс күні құрметіне орай салтанатпен сап түзеді. 90-ның сеңгіріне жеткен Петр Күнгіров 9 мамырда мәңгілік алауға алғаш рет бара алмайды. Ұлы жеңіс күнін әдеттегідей немере шөберелерінің арасында емес, үйінде қарсы алмақ. Түнгі уақытта дабыл ойынша оянып, Енисей арқылы қиыр шығысқа аттандық. Байқалға жете бергенде жеңіске жеткенімізді білдік. Пилоткамызды аспанға атып, қуанышымызда шек болмады. Сол сәтте екінші соғысқа аттанарымызды кім білген? Бұйрық бойынша Жапония шекарасына жол тарттық. Эшелонымызда 2000 адам болды. Бәріміз 18 жастағы бала едік. Бұл қарияның сұрапыл соғыстағы естелігінен үзінді. Петр Күнгіров 297-ші атқыштар полкы, запастағы 203-ші артиллериялық атқыштар полкының құрамында болды. Қазыналы қарияны ізін қоған тәртіп сақшылары құттықтап, ақ батасын алды. Осы күні Петр Күнгіровтың сүйікті әндері ғана шырқалды. Арда азаматтың арманы бір, ол ел тыныштығы. Аға буын ағаларымыз, оларды құрметтеу бізге парыз. Міне жастарымыз келіп, ән шырқап, көңілдерін көтерді. Бұл әрқашанда жалғасады, және бұл әрқашанда ұмытылмайтын ұлы жеңіс. Ұлы жеңіс және отан қорғаушы күні ұлттық ұланның 55-12 әскери бөлімде бұрынғыдан өзгеше мерекеленді. Әскерилер төтенше жағдайға орай күшейтілген режимде қызметтерін атқарып жатқандарына қарамастан салтанатты сап түзеді. Это всегда было почетно. Әскери қызмет абыройлы міндет. Сондықтан ел қорғайтын жас сарбаздар мен офицерлер әрдайым құрметке ие. Жастармен жүздесіп, ағалық кеңестерімізді айтып жатырмыз. Біздің үмітімізді ақтайды деп ойлаймын. Бүгінде 200-ге жуық сарбаз қоғамдық тәртіпті сақтауға жұмылдырылған. Олардың барлығы төл мерекелерінде де жүктелген міндеттерін абыроймен атқарады. Біз әскери қызметшілер өзіміздің алға қойған міндеттеріміз, тапсырмаларымыз өте көп. Соны орындап, халық алдында өзіміздің абыройымызды көтеріп, қазіргі күнде өз қызметімізді өте жақсы деп орындап жатырмыз деп мен ойлаймын. 30 жылдық тарихы бар бөлім бүгінде еліміздегі үлгілі құрылымдардың бірі. Осы уақытқа дейін материалдық, техникалық жағдай жақсарды. Сәйкесінше ел алдындағы борышын өтеушілерге талап та күшейген. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Мельницкий, Павлодар, Хабар 24.